يعني يقوم بخدمة نفسه، لا يجعل مثلا أمهات المؤمنين هم الذين يخدمون عليه الصلاة والسلام، وهذا من حسن خلق عليه الصلاة والسلام ورفقه بأهله. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям көркем мінезділігінен және оның өз отбасына деген жанашырлығынан ол өзіне өзі қызмет жасайтын және өзінің киімін қажет жағдайда өзі тігетін және де басқа да амалдарды өзіне қажетті амалдарды өзі істейтін. وقد أوصى بهذا قال خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Және ол осыны өзінің үмметіне де өсиет етті. Ол саллаллаху алейхи ва саллям сендердің ең жақсыларың өз отбасыларына жақсыларың әрі мен өз отбасына ең жақсы болғандарың.